14 жасқа дейінгі балаларға ата бірге көруге ұсынылған бисмиллахи рахмани рахим аля аля Мухаммадин алихи алейкум, қадірлі телекөрермендер бүгінгі жұма уағызының тақырыбы салаватты, өмір салты исламдағы спорт мәселесі дін туралы айтылғанда ислам туралы сөз қозғалған кезде көп жағдайда көп адамдардың санасында ислам ананы істеуге болмайды мынаны істеуге болмайды мына құлшылықты ғана қылу керек ғибадат жасау керек деп а, тек қана бұйрық пен тыйымнан тұратын ғибадат құлшылық жасау керек деп басқа нәрсеге мән бермейтін дін деп ойлау мүмкін жоқ ислам діні өте ауқымды өте кең адам баласының денінің сау өмірінің ұзақ бақытты болуына бар жағдайды бар алла тағаланың біздерге әмірлері мен тыйымдарын ерекше түрде керемет қылып көрсететін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның біздерге дәріптеген ең хақ діні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам күшті мұсылман әлсіз мұсылманнан хайырлы дейді яғни мұсылманның дені сау болуы оның қарулы қарымды болуы ширақ шымыр болуы әлбетте қоғамға да өзіне де өте пайдалы ал енді адам баласы жатқаннан шымыр болмайтындығы оның күшті болмайтындығы әммеге аян сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаларды өзі баулып спорттың түрлерін көрсеткен яғни исламда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи тікелей сүннет болған спорттың түрлері бар оған тоқталатын болсақ мысалға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзінің нағашылары болған мадина халқына келіп анасымен бірге зиярат еткен кезде сол жерде жүзуді үйренген еді яғни жүзу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннеті жүзу адам баласының дене мүшесінің бүкіл буынының қозғалуына және де адам баласының демалу тыныс мүшелерінің дамуына ерекше өкпесінің пісіп өсуіне ерекше жағдай жасайды сонымен қоса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи аалм атқа мінуді яғни ерекше дәріптеген себебі қарап тұрсақ өзіміздің бабаларымыз аталарымыз ат үстінде жүріп денсаулықтары мықты болып тоқсаннан асып тіпті басы ауырмай өмірінде дәрі ішпей дүниеден өтіп жатқан біз аталарымызды көрдік те естідік те және баршаларымыз ондай кісілерге куәміз қарап тұрсақ адам баласы атқа мінген кезде оның бүкіл денесі қозғалып оның бүкіл денсаулығына таза ауада жүріп серуендеуіне және де қарап тұрсақ атқа мініп адам баласының денінің жақсы болуына тікелей әсер еткен екен сонымен қоса күрес яғни бұлда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннеті екен күрес адам баласын шымырлыққа ептілікке жылдамдыққа үйрететін және адам баласын өз өзін қорғауға өзіне өзі сақ болуына баулайтын бұл спорттың түрі екен ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның бір хадисінде былай дейді шын мәніндегі балуан күресте жеңген кісі емес шын мәніндегі балуан ашуланған кезде өзінің ашуына ие болған нәпсіне ие болған кісі шынайы балуан деп атаған екен сондықтан да спортпен айналысып салауатты өмір салтын ұстанған кісінің дені де тәні де Жанада сау болады көп жағдайларда адам баласының күніміздегі медицина ғылымында ғалымдардың зерттеуі бойынша көп аурудың түрі адам баласының қимылдамағандығынан қозғалмағандығынан жұмыс істемегендігінен келіп жататын көптеп айтып жатады сондықтан да мұсылман баласы ширақ болады мұсылман баласы епті болады сонымен қоса мұсылман баласы епті болғаннан кейін мұсылман баласы салауатты өмір салтына барша мән бергеннен кейін бұл мұсылман баланың баласының дені де жаны да сау болады екен айша анамыз айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан кейінгі ең бірінші басталған жаман іс әрекет немесе жаман бір келбет бұл қарын шығару болды дейді яғни қарап тұрсақ мұсылман баласының қарны шығып оның қарны қампиып жүргені әлбетте көп жағдайда жараса бермейді сондықтан да мұсылман баласы таза дұрыс тартымды тамақтарды жеген секілді сондай үнемі іс әрекетте болу керек өйткені құран кәрімде егер бір істі бітірсеңдер дереу екіншісімен шұғылданыңдар деп біздерге ерекше бұйырады сонымен қоса пайғамбарымыз саллаллаху алейху уасаламның сүннеті болған тағы бір спорттың түрі бұл садақ ату яғни садақ атқан кезде адам баласының қол қарымы күшейіп дәлдік туралығы бұл адам баласының дамиды екен сонымен қаса енді біздің ұлттық спорттарымызға келетін болсақ кішкентай бала кезінде біздердің баршамыз асық ойнап өстік яғни адам баласы таза ауада жүріп асық ойнап ерекше дәлдікті үйренеді өкінішке орай күніміздегі нағыз ойын балаларының ойнайтын ойынның тура жанын шығаратын уақытта өкінішке орай үйлерде қамалып қолдарында телефонмен ешқандай ойынның даланың қызығын көрмей бүкіл ойынды көзін құртып миын құртып жаңағындай телефонның бетіне қарап ойнап жатқан бір сәтке келдік ал енді біздің бала кезімізде қыстың күндері шана шалғы шаңғы теуіп осындай уақытымызда аяқ қолымызға балағымызға жеңімізге мұз қатып сіресіп үйлерімізге келетінбіз ал енді ерте көктемдерде асық ойнап қолдарымыз түсіп болатындай жағдайда жүрдік бірақ оның барлығы адам баласының денсаулығының пайда, пайдалы болуына деннің сау болуына ерекше әсер етеді екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүйікті жары айша анамызбен жүріс жүгіріп жарысқандығы туралы біздерге риуаяттар келеді қарап тұрсаңыздар пайғамбарымыз саллалахухлм бұл жерде спортты насихаттаған болса өзінің жарына да көңіл бөліп оның көңілін көтеріп онымен жарысқандығы туралы біздерге риуаяттар келген сонымен қоса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның муслимде келген хадисінде күшті тың мұсылман әлсіз мұсылманға қарағанда алла тағалаға жақынырақ алла тағалаға сүйкімдірек деген қарап тұрсақ тәннің күштілігі ол рухтың күштілігіне және мұсылман баласының өзгеге мұқтаж болмай өзгеге кіріптар болмай масыл болмай өзінің жұмысын өзі істеуіне және де қоғамда да ортада да мұсылман баласының кескін келбетінің жарасып дене бітімінің сымбатты болып тұрғаны мұсылман баласына ерекше жарасады бұның барлығы әлбетте спортпен келеді себебі мұсылман баласы өзге адамдарға өзінің дінінің бұйырған дінінің насихаттаған ерекше қасиеттерін өзінің бойында көрсете керек өйткені адам баласының денсаулығы адам баласының өмірі өзіне аманат адам баласының денесінің өзінде ақысы бар екен ал енді денесінің өзіндегі ақысы оны алла тағала қалай біздерге сау әдемі кескін келбетті біздерге берген болса сол аманатқа барынша жақсы қарап сол аманатты ерекше дамытып өркендетіп қолымыздан келгенше біз таптап дұрыстап -тап, ұстауымыз қажет екен өкінішке орай біз алла тағаланың бізге берген сансыз нығметтері баға жетпес біздерге берген денсаулығына аса мән бермей жатамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи асалам хадисінде адам балаларының көпшілігінің мән бермей қолдан шығарып алып өкініп оны қайтара алмайтын екі үлкен нығметі бар дейді біріншісі ол бос уақыт екіншісі ол денсаулық дейді қарап тұрсақ бос уақытта, денсаулықта бір кеткеннен кейін оны қайтару әсте мүмкін болмайды екен сондықтан да адам баласының денсаулығы оған аманат болғандықтан денсаулыққа зиянды бүкіл іс әрекет бүкіл заттар бұл тыйым салынады өкінішке орай ішіп жатқан арақ шараптар адам баласының денсаулығын оның ақыл санасын миын улайтын дене бітімін бұзатын тіпті оның өміріне тікелей әсер етіп оның өмірінің құрдымға баратындығын біз күнде көріп жатқан жайымыз бар сонымен қоса өкінішке орай денсаулықтың ата жауы болған темекіні біз өкінішке орай темекінің қаптарында неше түрлі ауру адамдардың мүгедек адамдардың қаншалықты жиркенішті қорқынышты суреттері тұрса да өкінішке орай соны қарап тұрып қалтасынан бала шағасының аузынан жырып сол темекіні алып денсаулығын олап жатқан қаншама бауырларымыз бар осының барлығын біз шамамыз жеткенше біз тастауымыз керек одан арылуымыз керек кезінде өте бір ауқатты жетістікке жеткен бір кәсіпкерден сұраған екен осы сіздің жетістікке жетуіңіздің себебі не дегенде мен бұл жетістікке жетудің ең алғашқы қадамы шарты бұл темекі тастаудан болды деген екен яғни темекі тастағанда мен өзімнің нәпсімді өзімнің құмарлығымды жеңген кезде өзіме сенім пайда болды және мен болашақта көптеген белестерді көптеген биіктерді бағандырам деп өзіме өзім сеніп маған күш жігер пайда болды деген екен сондықтан да бұл атамыздан қалмаған қалған ас емес бұның барлығынан аулақ болып деніміздің саулығына мән беретін болсақ біздің деніміздің саулығы өміріміздің бақытты болуына тікелей әсер етеді көп жағдайларда біз деніміз сау кезде оның қадірін білмейміз сол қадірін білмеген жағдайда біз уақытымызды өткізіп денсаулығымыздан айырылғаннан кейін оның қаншалықты бағалы алла тағаланың берген нығметі екендігіне көзіміз жетіп ол бағалы бақытқа жете алмай көп жағдайда сан соқтып жатамыз бұның барлығы яғни егер алла тағаланың тыйым салып харам болған нәрселерінен аулақ болсақ алла тағаланың расулы пайғамбарымыз саллалахм көрсетіп кеткен сүннетімен жүретін болсақ және де спортпен дене шынықтырумен шұғылданатын болсақ дене бітіміміз де біздерге иншалла қуаныш сыйлайды рас спорттың жақсы екендігін айттық алайда соның ішінде адам баласының дене бітіміне оның өміріне зиян тиетін ұрып соғу сүйегін сындыру немесе осы секілді адам баласына зияны тиетін спорттың түрлері бұл шариғатымыздың тыйым салған спорттың түрлерінен болады сонымен қатар адам баласының уақытын босқа өткізетін оның есіл өмірін босқа алатын ешқандай денсаулығына пайдасы жоқ кейбір жағдайларда сондай яғни аястар болса да спорттар бар оған мұсылман баласы мән бермеген жөн онымен шұғылданбаған жөн ал енді өкінішке орай көп жағдайларда нарда карта секілді жаңағы спорттың түріне балап оны ойнап жатқан бауырларымызды көзіміз жұлады бұл шариғатымыздың тыйым салған түрлері екен ал енді спорттың кейбір түрлеріне ақша тігіп құмарлыққа итеріп адам балаларын бір біріне дұшпан қылатын түрлеріне біздің шариғатымыз тыйым салған екен сондықтан да біздер ақылы бар парасатты иманды азаматтар ретінде осы нәрселерден осы спорттың түрлерінен аулақ болуымыз керек ал енді құдайға шүкір адал болған пайғамбарымыздың дәріптеген спорттың түрлерімен адам баласының денсаулығына өміріне пайдалы спорттың түрлерімен мұсылман баласы барынша мән беріп айналысуы қажет алла тағала тәнімізді де жанымызды да сау қылсын алла тағала екі біздерге жақсылық берсін